Бәріңе сәлем, қалдарың қалай? Морозильникті тазалайын деп шештім. Ерітіп, мұздардың барлығын түсіріп, сүртіп, кептіріп жатырмын. Еттерді де ерітіп, жібітіп, барлығын таза целлофанға салып, жаңа қалталарын жуып, кептіріп, реттестіріп жатырмын. Екеуі негізінде толып тұрған екі қалтасы, барлығы осындай кішкентай-кішкентай целлофандарда кішкентай бір-бір уыс болып қалған екен. Солардың барлығын біріктіріп, бөлек қоятындарды бөлек қойып, целлофандарын ауыстырып, морозильникті бір босатып тазалап алдым. Екінші қалтасын жуып, оны бос кептіріп, жай салып қойдым. Осылай барлығын сүртіп, реттеп алғаннан кейін, үшіншісін осылай шығарып, барлығы бұда да творог, жаңа тесто, қамыр сондайлар тұрады бұл жерде. Творогтарым да бір уыстан қалып қалған екен, барлығын реттеп салдым. Жеп көрсем, бұзылмаған екен. Достар, каналға жазылмаған болсаңыздар, подписаться батырмасын баса кетіңіздер. Сау болыңыздар.